Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы сұрыптау алгоритмдері. Сіздермен біз массивтер тақырыбын өттік. Массив деп тұрғанымыз бір типті элементтердің жиынтығы. Сол бір типті элементтердің жиынтығын өңдеу әдістерімен, алгоритмдерімен таныстық. Бір өлшемді, екі өлшемді массивтерді ұйымдастыру жұмысын жасадық. Ендігі уақытта массивті сұрыптау ұғымын, сұрыптау реті, массивтердің сұрыптау әдістерін бағалаудың критерийлері туралы бүгінгі дәрісті арнайтын боламыз. Жалпы сұрыптау дегеніміз не? Сұрыптау дегеніміз бірдей типті элементтердің жиынтығын белгілі бір ретпен орналастыру. Басқаша айтсақ, сұрыптау деп берілген объекттер жиынын белгілі бір ретпен қайта топтастыру процесін түсінеміз. Жалпы сұрыптау мақсаты сұрыпталған тізбекте қажетті элементтерді іздестіруді жеңілдету. Мәліметтерді сұрыптау жалпы белгіленген ережеге сәйкес белгілі бір жиынтық элементтерін индекстеріне қарай қайта іріктеп орналастыру деуге болады. Мысалыға, жаңағы мәтінді алфавит бойынша сандар жиынының көлемі, өсу, кему реті бойынша деген дүние бар. Жалпы сұрыптау мақсатында кілттік өріс таңдалады. Сызықтық тәртіптегі қатынаспен анықталатындай мәлімет типімен берілген өріс талдайды. Егер бірдей кілтті элементтердің салыстырма реті сұрыптау өзгермесе рет бойынша, онда сұрыптау әдісі орнықты деп аталады. Жалпы сұрыптау не үшін қажет? Сұрыптаудың қажеттілігі үлкен көлемді мәліметтер жиынынан ішкі жиындарды тез табу үшін қажет. Үлкен көлемді мәліметтерді ыңғайлы түрде талдауда қолдануға ұсыну үшін тиімді. Гистограммасын тұрғызу үшін тиімді. Жалпы мәліметтерді сұрыптаудың көптеген әдістері бар. Кез келген сұрыптау алгоритмі негізгі үш бөлікке бөлінеді. Элементтер жұбының ретін анықтайтын салыстыру, екі элементінің орнын ауыстыратын қайта орналастыру, барлық элементтерге тілгенге дейін деректер элементтерін салыстыратын және орындарын ауыстыратын нақты сұрыптау алгоритмі деуге болады. Жалпы сұрыптау әдістерін екі бағытта өсу ретімен және кему ретімен жүргізеді. Өсу ретімен, яғни өспелі элементтерінің өсу ретімен, кемелі элементтерінің кему ретімен сұрыптау әдістері бар. Сұрыптау әдістерінің негізгі бағалаудың негізгі төрт критерийін айтады. Уақыты бойынша, жадыдан алатын орны бойынша, салыстыру және жазбаны жылжыту санына байланысты, алгоритмдер мен программаларының күрделілігіне байланысты сұрыптау алгоритмдерінің әдістерін бағалаудың түрлері бар. Неге? Өйткені сұрыптау әдістері жалпы екі үлкен топқа бөлінеді. Ішкі сұрыптау әдістері және сыртқы сұрыптау әдістері. Бұл сұрыптау алгоритмдері мәліметтер құрылымын таңдаудан тәуелді деген сөзді қалай түсінеміз? Сұрыпталатын мәліметтер қайда орналасқан деген. Егер массивте орналасса, өздеріңіз білесіздер, массивке статикалық түрде алдын ала жадыдан орын бөлінеді. Ал файлдарда десек, файл бұл жадыдағы ататылған орын, яғни мәліметтер сыртта орналасқан. Ал ішкі сұрыптау әдістерінде мәліметтер, сұрыпталатын мәліметтер ішкі жадыда орналасу ретіне байланысты. Жалпы сыртқы сұрыптау алгоритмдері бұл сыртқы жадыдағы мәліметтерді сұрыптау алгоритмдері. Бұл дағы құрылым файл жаңа жоғарыда айтып өттік. Негізгі ерекшелігі өңдеудің әрбір уақыт мезетінде тек бір ғана элемент қолға жетінді. Файлды сұрыптау әдістерінің көпшілігі біріктіру процедурасына негізделеді. Сыртқы сұрыптау әдістерін тепе-тең, екілектік, тепе-тең, көбілектік, көпфазалық біріктіру әдістерімен жіктейді. Ал біздің өтетін тақырыбымыз массивтерді сұрыптау. Оған ішкі сұрыптау әдістері қолданылады. Осы ішкі сұрыптау әдістеріне кең көлемде тоқталайық. Ішкі сұрыптау әдістерінің жаңа жоғарыда айтып өттім, сұрыпталатын мәліметтер массивте орналасады. Бұл массивті сұрыптау алгоритміне қойылатын басты талап ол жадыны үнемдеп пайдалану.
ішкі сұрыптау әдістерін тәсілдеріне қарай таңдау арқылы, кіріктіру арқылы, алмастыру арқылы, үлестіру арқылы, біріктіру арқылы, санау арқылы жасалатындығына байланысты сұрыптау әдістерінің не байланысты жіліктейді. Көріп отқандарыңыздай таңдау арқылы сұрыптауда біз жай таңдау әдісін, кіріктіруде кіріктіру арқылы және шел әдісін, алмастыру арқылы да көпіршікті қалқып шығып тез сұрыптау, үлестіру арқылы да кіші разрядына үлкен разрядынан бастап үлестіру әдістерін, санау арқылы да жай санау әдісін және біріктіруде қарапайым біріктіру, тізбектей біріктіру, екі жолдық біріктіру әдістерін қарастыратын боламыз. Таңдау арқылы сұрыптау әдісінің мағынасы көріп отқандарыңыздай берілген массивтің ең үлкен өсу ретіне қарай үлкен немесе кіші элементі таңдалып, сол алғашқы элементпен немесе соңғы элементіне орналастыру арқылы жасалады, яғни үлкен элемент таңдалып отырады. Бұның кемшіліктері бар өзіндік жаңағы. Және бұндағы сұрыптау әдісінің бағалану несі N-нің квадрат дәрежесін салыстыруды қажет етеді. Таңдау арқылы сұрыптау әдісінің жалпы біз кезгілген алгоритмді блок схема арқылы түсінеміз. Ұсынылып отырған дәрісте біз қысқа нұсқа сізге әр әдістің блок схемасын міне беріп отырмын және осыған қатысты C++ тіліндегі программасын көрсетіп отырмын. Таңдау әдісінің программалық кодының үзіндісі міне осындай орналастырылады. Мына жерде салыстырылып әрбір элементінің орналастырып отқанын байқап отырсыздар. Көпіршікті сұрыптау әдісін тоқталатын болсақ, жоғарыдағы айтып өткен көпіршікті сұрыптау әдісінің жалпы бұлай аталуы көршілес екі элементтің бірінші және екінші элементтен салыстырып, бірінші элемент үлкен болса, олардың орны ауыстырылады, ал үлкен болмаса, орында қалады. Бұны судың бетіндегі көпіршік тәрізді елестетуге болады. Көпіршіктің үлкендеуі ығысып шетке алдына қарай сырылатынын білесіз. Көпіршікті сұрыптау әдісінің блок схемасы міне көріп отырғандарыңыздай. Міне ашылған екі циклдың бар екендігін көріп отырсыз. Ішкі циклда мына көршілес екі элементтің салыстырғанын аңғару қиын емес. Мына блок схема бойынша ілесе отырып сұрыптау алгоритмінің программасын түсініп алады деп есептеймін. Көпіршік әдісімен сұрыптаудың программалық кодының үдісі орны мынандай. Бұл алмастыру әдісіне жатады, міне көріп отырғандарыңыздай. Ал алмастыру әдісінде негізгі мақсаты мәндер жұбының реттеріне қарай орындарын алмастыру принципі жүзеге асырылады. Сол секілді санау арқылы сұрыптау. Санау арқылы сұрыптау барысында негізгі мағынасы сұрыпталған жиынтардағыды алуға икемдейтін элементтердің номері анықталады. Бұл жерде егер біздегі жаңағы сұрыпталатын элементтің мәні үлкен болса, мысалға, онда оның мәндерінің орнын ауыстырғаннан гөрі индекстер арқылы сұрыптап басқару тиімді. Мұны жаңағы үлкен көлемді мәліметтерді қайта жазудың өзі уақыт алатынын білеміз. Сол уақытта индекстері арқылы санап нешінші жаңағы элементтің өзіне неше кіші элементі бар екенін, неше үлкен элементтігін бар екенін санау арқылы біз индекстер арқылы сұрыптап жаңа бір массив құрып, сол массивте сұрыпталатын элементтің өздерін емес, оларды сұрыптап алу кезінде нешінші ретпен әр жазбаны алынатынын көрсету арқылы ұйымдастыруымызға болады. Бұның қиындығы N+K-ға тең, бұл да жадыдан соншамалықты орынды қажет ететін болады. Бұның блок схемасын көрсететін болсақ, сұрыптау санау арқылы жай сұрыптау әдісінің блок схемасы мынадай, практикада қарайтын боламыз. Міне көріп отырғандарымыздай VI массиві құрылады. Бұның алғашқы мәні анықталады және кезекті элементтен кіші үлкендігіне байланысты реттік номері саналады. Программасының кодының үзіндісі мынадай.
мындағы мінекей біз С жаңадан реттелген массивтер жиыны аламыз. Бұл жерде С реттелген массивтің жиыны В массивінен тәуелді болады, ал В массиві өз кезегінде элементтік реттік номерін анықтайтын массив. Бұл В массивінің мәні өзінен кіші үлкен элементтердің болуына байланысты өзгеретін не көріп отырмыз. Біріктіру әдісі, бұның мағынасы бір немесе бірнеше реттелген жиынды бір реттелген жиынға біріктіру. Реттелген жиынды деген сөзге мұқият болыңыздар. Біріктірілетін жиындар, массивтер, элементтері алдын ала сұрыпталған деп есептелінеді. Егер екі сапта тұрған студенттерді реттеліп сапта тұрған студенттерді біріктіретін болсақ, бір саптағы бірінші студенттің бойы мен екінші саптағы бірінші студенттің бойын салыстыру арқылы оған дейін қай саптағы студенттің қаншасы алдына түсетінін реттелгендіктен анықтау қиын емес. Бұның алгоритмінің күрделілігі n көбейтілі логарифмге тең. Жадыдан қалатын орнын көрсетіп тұрмыз. Жалпы біріктіру әдісі қарапайым біріктіру, тізбектелген біріктіру, екі жақты біріктіру деген алгоритмдерден тұрады. Қарапайым біріктіру әдісіне қарайтын болсақ, міне көріп отырсыздар, екі реттелген жиынның бірігуін айтады. Үшінші жиын қолданылады. Міне көріп отырғандарыңызда екі келіп тұрған жиыннан ретімен біріктіріледі. Міне надан қарасақ, 12 мында екі жиынды алатын болсақ, өсу ретімен реттейтін болсақ, алдымен мына жиынның 0,6, содан кейін бірінші жиындағы 12 элементінің, сосын екінші жиындағы 18, одан кейін бірінші жиындағы 42, 44, 55 элементтерінің орналастарын көріп отырмыз. Қарапайым біріктіру әдісінің блок схемасы, міне көріп отырғандарыңыздай, сәйкес программалық кодынан үзінді келтірейік. Сол секілді тізбектелген біріктіру әдісіне тоқталатын болсақ, бастапқы жиын әрқайсысы бір элементтен тұратын n ішкі жиыннан тұрады. Біріктіру бір элементтен басталатын ішкі жиындардан басында іргелес тұрған ішкі жиындар жұптасады. Олар екі элементтен тұратын ішкі жиындарды құрастырады. Әрі қарай бір сұрыпталған жиын шыққаннан кейін осы ішкі жиындар бір-біріге береді. Әр сәтте ішкі жиындар саны екі есе қысқарады, ал олардың өлшемі артады. Міне мына тізбектен түсіну қиын емес. Бір бастапқы берілген тізбекті екі-екі элементтен екі еселі элементтермен бөлінді. Бірінші ішкі жиын 44-55 алынды да, екінші ішкі жиын 44-94 салыстырылды. Әр ішкі жиынның элементі өзара салыстырып 94 пен 18-дің 94 үлкен болғандықтан көршілес элементі орнына ауыстырылды. Сол секілді 0667 өз күйінде алынды. Енді мына екі ішкі жиынды біріктірген кезде 12 мен 42 өзара салыстырылып, 12 мен 42 мен мына ішкі екі ішкі жиын біріктірілді. Одан кейін мына екі ішкі жиын біріктірілді де, бұларды өз суретімен сұрыптау арқылы енді мына алынған 4-4 элемент тұратын ішкі жиындар біріу арқылы негізгі тізбектелген тізбектей біріктіру принципі жүзеге асырылады. Екі жақты біріктіру әдісіне мына схемадан түсінуге болады. Мына 44-55 мына схема арқылы түсініп аламыз. Міне алынған жиындарға реттелген сегіздіктерге жинақталатынын түсінуге болады. Бірігу әдісінің айырмашылығы міне көріп тұрсыздар. Бұл жылдам сұрыптау әдісіне ұқсас. Біріктіру арқылы сұрыптаудың өнімділігі пирамида мен жылдам сұрыптау өнімділігі арасында жатыр. Бұның тағы бір артықшылығы сыртқы құрылғылардағы немесе байланысқан тізімдердегі файлдар сияқты элементтерге жүйелі түрде кіруге болатын құрылымдар үшін ыңғайлы. Кіріктіру арқылы сұрыптау ішкі сұрыптау алтыға бөлінеді дедіміз. Кіріктіру арқылы сұрыптау уақытында кіріс массивінен элемент біртіндеп алынып, шығыс массивіне ретіне қарай орналастырылады. Яғни ретін бұзбай тиісті орнына кіріктіріледі. Кіріктіру үшін оған дейінгі орналасқан элементтер ысырылады. Мұнда кіріктіру арқылы сұрыптауда кіріктіру әдісі, шел әдісі қарастырылған.
не қадамдарынан қарап отырсақ, 44-55-те алдымен 12 элементі 44-55 элементін ығыстыру арқылы орналасады, 55-тен кіші болғандықтан. Ол үшін 44-55 жылжығанын көріп тұрмыз. Сол секілді 44-тен кіші 42 элементі пайда болған кезде, ол 44-55 элементін тағы да сырылып, 12 мен 44-тің арасына 42 кіріп тұрылген. Осы принцип сақтала отырып, әрекет жасалған кезде, ең соңында көріп отырсыздар, сұрыпталған массив алынды. Мұның блок схемасы мұнда көрсетіліп тұр, бұны практикада тиімді қолданамыз. 43 әдісінің программалық коды көмінеке енгізілген массивті осы кодтарды орналастырып, және массивті қайта экранға шығару арқылы алгоритмнің жүзеге асыруын көреміз. Жалпы мына көрсетілген әдебиетте сұрыптау әдістерін білімдеріңізді жетілдіріп, тереңдетіп қараймыз, және практикада талдайтын боламыз. Тыңдағандарыңызға рахмет.